Қазақтелеком компаниясы Кейсел және Актив брендтерін сатып алғаннан кейін байланыс саласының супермонополисіне айналғаны белгілі. Алайда бизнеске келгенде мемлекет жаман басқарушы екенін ескерген компания басшылары ұлттық оператор акцияларын SPO-ға шығаруды ұйғарыпты. Яғни компания акционерлері елік етіп отырған құнды қағаздарды Қазақтелеком қайта сатпақ. Қазақтелеком Кейселдің 75% акцияларын алғаннан кейін байланыс операторы бағаны өз білгенше құбылтатын монополиске айналады деген күмән басым болатын. Алайда компания акцияларын екінші рет саудаға шығарып, акционерлер қатарын ұлғайтқысы келетін жасырмады. Қаржылық жағдайы мәз емес, нарықтағы даму парқы шектеулі компанияға кім инвестор болады деген орынды сұраққа ұлттық оператор даму жоспарымыз бар, 3 жылда жағдайымыз түзеледі деп сендірді. Басқару сапасы компания қожайындары алып отырған дивидендпен өлшенеді. 10 жылдық мерзімді алсақ, Қазақтелеком өз құнынан 2 есе асырып, акционерлерге дивиденд төлеген. Бір үстел басына жиналған байланыс операторлары жуырда елімізге 5G жүйесі келетінін хабарлады. Алайда нарықтық өлшеммен жылдам интернеттің ақталуы күмән тудыратын көрінеді. Оны құрғымыз келсе, бірлесе жұмыс жасайық деген ұсыныстар да айтылды. Ең озық технологиялы АқШ, Германия, Жапония елдерінде 5G жүйесі белгілі бір аймақта ғана тарайтын болады. Мысалы, стадионда, ірі концерт залының маңайында, әуежайда не вокзалда ғана болды. Онда халықтың жалақысы көп, тұрмыстық жағдай жақсы, жалпы ішкі өнім жоғары болғанның өзінде бұл тиімді емес. Байланыс операторлары қаржы технологияларын дамытып жатқандарын да ескертті. Бүгіннің өзінде теңгерімдегі қаражатпен қоғамдық көлік ақысын өтеп, өзге адамдарға қаржы аударып, қарызға ақша беруге болады. Қызметтердің бұл түрі дамуын жалғастырса, болашақта мобильді операторлар банктермен иық теңестіретіндерін де айтып қалды. Жанар Жолтаева, Сергей Шуйскин, Информбюро, Алматы.